Алжай ғарнасы уақыт талабына сай өркендеп келеді. Өңірдің шылт еткен жаңалықтарын көзі қарақты көрерменге жеткізіп, қалтқысыз қызмет етіп отырған аймақтың айнасына биыл 60 жыл. Мерейтой аясында іс-шаралар туралы тарқатып айтқан едік. Бұл жолы телевизия тынысына шолу жасайық. Бірде қалада, бірде далада. Тіршілік қарбаласқа толы. Қазір компьютер алдында отырсақ, санаулы сағатта одан ауылдарды аралап кетуің әбден мүмкін. Көлік тізгіншілеріне де темірдей төзім керек. Жүргізуші әріптестеріміз далада қалдырған емес. 60 жылға аяқ басқан арна ұжымы үшін бұл ғимараттың да, бұл ғимарат орналасқан көшенің де орны ерекше. Бұл көшеге телерадио комитеттің тұңғыш төрағасы Наурызғали Сыдықовтың есімі берілген. Телеарнаның техникалық әлеуеті артық келеді. Мысалы, Трикастер көп функционалды жүйесінің кереметі көп. Бір қарағанда менің жанымда жасыл матадан басқа ештеңе жоқ. Бірақ бұл сиқырлы студия. Көсіліп тұрып сөйлеп, кейін өзіңіз қалағаныңызша виртуалды әлемге айналдыруға болады. Мысалы, осылай. Виртуалды студияның көмегімен бірнеше хабарларды эфирге шығару мүмкіндігін алдық. Жаңалықтарымыздың бірі, біз 2019 жылы тікелей эфирге шыға алатын мобильді қондырғысын алдық. Сол қондырғылар арқылы біздер оператордың көмегімен тікелей репортаж шығарып жүрміз. Ол репортаждар жаңағы сайлау кезінде, мына соңғы су тасқыны кездерінде өте көп қолдандық. Оның мүмкіншілігі кез келген жерден, кез келген уақытта тікелей эфирге шығу мүмкіндігі. Тасқа басылған тарих, мына аядай бөлмеде аймақ айнасының алтын қоры сақтаулы. Бұл жерде тәуелсіздік тәй-тәй басқан тұстан бергі бағдарламалар, деректі фильмдер, сұхбаттар және өзге де теле туындылар топтастырылған. Кассеталар көмескі тартқанымен естеліктер ескірмейді. Мұндағы әрбір бейне таспа уақыт талабына сай цифрландырылған. Ендігі міндет 91-ші жылға дейінгі теле өнімдерді цифрлық форматқа көшіру. Арна қорында тарих қойнауынан сыр шететін бейне көріністер сақталынған. Қазіргі таңда барлық кассеталар сандық форматқа көшірілді. Тек қана кинопленкалар ғана аппаратын болмауына байланысты көшірілген жоқ. Алдағы уақытта көшіріп алу жоспарда бар. Осы арна қорында 60 жылда еңбек еткен бірнеше буын ұрпақтың сүбелі үлесі жатыр. Осы алтын қорды кейінгі ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз. Ардақты әлеумет, күніне 5 мәрте жаңалықтар эфирге шығатыны өздеріңізге аян. Көрермен бізді тізгінші ретінде танығанымен, камера сыртында тұтас шығармашылық топ аянбай еңбек етеді. Әрбір телеөнім тілшілер мен операторлардың, техникалық қызметкерлер мен режиссерлердің ортақ еңбегі. Дәлес аппараттық студиялық блокта диктор мәтіні жазылады. Дайын сюжетке жетек сөздер шалғанып, эфир инженеріне жолданады. Телеарна тәулігіне 14 сағат хабар таратады. Ақпараттық шығарылымнан бөлек 25 тақырыпты хабар қалың көрерменнің оң бағасын алып келеді. Ал бұл бөлме бағдарламаларды эфирге шығаратын соңғы нүкте. Осы жерде дайын хабар көрерменге жол тартады. Біздің жұмыста әр минут, әр секунд маңызды. Эфирмен жұмыс үлкен жауапкершілікті талап етеді. Күніге болатын бағдарламалардың өздерінің басталатын, аяқталатын уақыттары болады. Уақыттары қатаң қадағалау талап етеді. Жұмысым өзіме қатты ұнайды. Аймақ айнасы 60 жыл бойы мақсатынан айныған емес. Ол көрерменге қалтқысыз қызмет. Ендеше телеарнаның мерейтойы сіз бен біздің мереке құтты болсын көрермен. Ернұр Кінәлі, Самат Мусин, Ақжайық ақпарат.